күз бастағысымен білімін шыңдауға бел буған Жанар Дұғалова оқуына бармай жүрген секілді. Себебі әнші қазір гастрольдік сапарда. Нақтырақ айтсақ, Түркия мен Кипрде жеке кешін өткізіп жүр. Оны ұйымдастыруды қолға алған Түрксой ұйымы. Осылайша Жанар екі мемлекетте өнерін көрсетті. Сенбі күні Дұғалова елге оралады. Ол жақта концерттің қалай өткенін айтып берер деп үміттенеміз. Ал Мэйлмен тобы Қазақстан бойынша турнесін жалғастыруда. Жуырда топ, нақтырақ айтсақ, 11 қазанда Қызылорда өңіріне жол тартады. Тіпті Сыр өңіріндегі ауылдарды да аралмақ. Одан кейін өзге қалаларға барады. Ал келер жылдың көктемінде Алматы мен Астанада үлкен кешін өткізбек. Ендеше Мэйлмен тобы сіздің қалаңызға бара қалса, концерттен қапы қалмаңыздар.